калифорнияда орман өртінің көлемі нью йорктың аумағынан да асып кетті ол ең қауіпті деңгейге жеткендіктен ел президенті дональд трамп штатта төтенше жағдай жариялады томас өрті әсіресе вентура мен санта барбараның егістік алқаптарына зиян келтірді соңғы деректерге сүйенсек калифорния бойынша 93 үш мың гектар жер күлге айналған оттың тез тарауына екпінді жел себепкер сондықтан күн сайын лаулаған жалын 20 мың гектарға кеңейіп жатыр айта кетсек бір апта Қазаға созылған Алапат өрт жүздеген үйді шарпып 200 мын адам көшірілді.